Әке көрген оқ жонар. Ордабасылық Манабаевтар жанұясы халықтың қауіпсіздігін қадағалаудан қалыс қалған емес. Отағасы Нышан Манабаев саналы ғұмырын ел тыныштығын сақтауға сарп еткен жандардың бірі. Оның қосылуда әке жолын қуды. Нышан Манабаев Ордабасы аудандық ішкі істер бөлімінде табаны күректей 25 жыл қызмет етті. Балаларына адамдық қасиеттігін емес, патриоттық тәрбиені де қатар беріп, отанға қалтқысыз қызмет етуді үйретті. Қосылу атана аманатына адалдық танытып, әке жолын жалғады. Е, ақ пен қараның ара жігін ажырату ішкі істер қызметкерлерінің басты міндеті. Бұл мамандық үлкен жауапкершілікті, сауаттылық пен шыдамдылықты талап етеді. Осы қасиет қылмыстық іске жан-жақты талдау жасап, ақиқатқа көз жеткізу үшін керек. Сондықтан бұл салаға өзінің нағыз білгірі іріктеліп алынады. Жалпы жұмыс оңай емес, қиын. Кейбір кездерде қылмыскердің артынан қуалап, сол қылмыстарды ашамыз деген мақсатта отбасында көру, отбасында болу уақыты да шектеулі болып қалады. Балашамызды азында көреміз, кейін ұйықтап жатқанда тағы келіп, кешке келіп бетін сүйіп кетеміз дегенде ғой енді. Жалпы өзіміздің атқарып жатқан жұмысымыз мына халыққа қызмет ету, қылмыспен күресу, құқық бұзушылықты болдырмау болғандықтан аянбай қызмет етеміз. Темірхан ювеналды полиция қызметкері жасөспірімдер арасындағы талай қылмыстың алдын алды. Баршаға ортақ бала тәрбиесіне баса мән берді. Таңдап келген өзімнің әкемнің тәрбиесі болды бір жағынан. Бір жағынан жаңағы әкем айтатын кезінде, ол кезде мектеп жасында бала болатынбыз. Үйге жаңағы 2-3 күн деп келмейтін бар, жаңағы түнде келеді. Жас болған екен сұрайсың ғой, жаңағыдай әкеңнен сұрайсың, қайда болдыңыз, қаяқта болдыңыз деп сұрайтын кезіміз болған. Сол кезде әкем айтатын, осы ішкі істер органдарының қызметі ауыр жұмыс, бұл жұмыс атқарғаннан кейін ыстық суына көніп, жаңағы қоғамдық тәртіпті сақтап, қылмыскерлермен күресу жолы болғандықтан осындай жағдай болып тұрады. Мамандықтың қиындығы қос жігіттің жігерін жасытпады, қайта жығани түсті. Өйткені балалық шақтағы армандары талай биікке жеткізетініне сенімді. Мықты кадр, мықты мемлекеттің тірегі. Гүлмира Оңғасбек, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.